Жетінші есеп. Топ 7 есептің соңғы есебі. Бұл есепті шығару үшін біз бірінші 4 деген санды екі жаққа 4 деген санға екі жақты да бөліп жібереміз. Сонда синус x синус y тең түбір асты 3 бөлінген 4 болады. Косинус x косинус y тең түбір асты 3 бөлінген 4 болады. Енді екі таңбаны орындаймыз. Бірінші давайте азайту таңбасын орындайық. Азайтқан кезде бізде бұл синсин кос кос ол синустың формуласы болғандықтан мен бұны керісінше бірінші жазып алайын. Яғни астынан үстін азайтатын боламын. Косинус x косинус y азайтылған синус x синус y и екі бірдей санды жазғанда 0 береді. Бұл формула бізде косинус x плюс y деген формулаға тең. Сонда косинус x плюс y 0-ге тең болды. Енді қосу орындайық. Косинус x косинус y тоже астынан үстіне қарай. Синус x синус y-ді қосқанда және түбір асты 3 бөлі 4 қосу түбір асты 3 бөлі 4. Бұл жерде формула косинус x минус y-ді береді. Мына жерде түбір асты 3 бөлінген 2 шығады. Енді осы екеуін жүйеге саламыз. Бірінші косинус x плюс y тең 0 дегенде бұл жақтан біз x плюс y тең неге екенін тауып аламыз. Косинус 0-ге тең болған кезде ол бізде 180 градуста 90 градуста тең болады 0-ге 90 градуста. Значит, π бөлі 2 плюс π k деп жазылады. Екіншісі, x минус y-ді табу үшін біз косинустың түбір асты 3 бөлі 2-де қандай санға тең екенін табу керек. Ол кезде біз плюс минуспен ашатын едік. Так, π бөлінген 3 па 6 ма? Яғни бұл неше градуста? 30 градуста ма? Әлде 60 градуста ма? Бұл 30 градуста осыған тең болады. Демек π бөлі 6. Плюс 2 π n дейміз. Яғни біреуіне k жазатын болсақ, екіншісіне n жазуымыз керек. Осы жүйені шығару керекпіз. Ең бірінші қосуын орындайық. Қосуын орындаған кезде 2 x пайда болады. Y-тер жойылып кетеді. Мына жақта π бөлі 2 қосылған... қосылған осы сан деген кезде бәрібір плюс минус плюс минус болып қала береді. Пи бөлінген 6 плюс пи ка плюс 2 пи н. Екіні бөліп жібереміз. Пи бөлінген 4 плюс минус пи бөлінген 12 плюс пи ка бөлінген 2 и пи н. Х-тің мәні осыған тең. Y-ді анықтау үшін біз азайту орындауымыз керек. Азайту орындаған кезде х-тер кетіп қалады. Сол кезде y бізде не береді? 2 y пайда болады. Және π бөлі 2-ден азайтқан кезде плюс минус π бөлі 6-ны және плюс π k дейміз. Онда азайтылған 2 π n болады. Әрғалай біз 2-ке бөліп жереміз. Сол кезде π бөлі 4. Нажақта минус плюс болғандықтан минус болады. π бөлінген 12. Минус минус болғандықтан ол плюс болады асты. Плюс π k бөлі 2 және азайтылған π n болады. Бұл y-тің мәні. Енді, давайте, енді арқарай мына жақта есептеу керек. Мына жақта x-те плюс минус болғандықтан 2 мәні бар. x-1-ді табайық. Ол үшін ортақ бөлім береміз. Бұл 3-тен. Сонда 3π плюс π деген ол 4π. 4π бөлінген 12 деген ол π бөлі 3-ті береді. π k бөлі 2 π n. Бұл x-1-ге тең. x2-ні табайық. x2-ні табу үшін тура соны азайту. 3π, 3π, азайтылған π деген 2π. 2π бөлінген 12 деген π бөлінген 6. Плюс πk бөлі 2 плюс πn. y1-ді табайық. y1-ді табу үшін тоже ортақ бөлім береміз. 3π азайту π деген ол бізде 2π. 2π бөлінген 12 деген бізде π бөлі 6. Плюс π k бөлі 2 азайту π n. Y2 деген бізде тура соның қосуын орындаймыз. Қосқанда 4π. 4π бөлінген 12 π бөлі 3. Плюс π k бөлі 2 минус π n. Енді бұл жерде бізде маңызды болып тұрған мыналар ғой. X1-де 60 градус болса, Y-де 30 градус болады. Демек 60-қа 30 қоссаңдар мысалы мына жерде. 60-қа 30 қоссаңдар тексеру үшін. Ол бізде неше береді? 90 береді. Косинус 90 0-ге тең дұрыс. Мына жерді тексеру үшін 60-тан 30-ды азайтамыз. 30 береді. Косинус 30 деген 30 градус деген ол бізде түбір асты 3 бөлі 2 ол да дұрыс. Келесісін.
Так, 30 градус, 60 градус. Керісінше екен. Керісінше жағдайда да 90 береді. Керісінше жағдайда минус 30 бергенімен. Косинуста минус 30 шықса, ол бізде косинус 30 бен тең. Яғни минустың есейді жұтық болады деген нәрсе бар. Сол үшін жауап бәрібір де дұрыс болады. Яғни тесттің жауабы осылар болады.